Ұстаздармен бүгін тәртіп сақшылар кездесті. Шахардағы 80-нен астам мектеп пен 30-ға тарта колледждің басшылары оқушылардың қауіпсіздігін талқылады. Балалар тасымалдайтын автобустар жасайтын жол көлік оқиғаларының алдын алуға жет. Ата-аналар мен мұғалімдер де бала тасымалдау кезінде ереже сақтауы тиіс. Тәртіп сақшылары сол ережелерді түсіндірді. Ішкі істер министрлігі мен индустриялық дамыту министрлігінің 349-шы бұйрығына сәйкес бала тасымалы кезінде қазіргі уақытта мектеп директоры деп айтайық, мектеп директоры ол арнайы жаңағы хат жіберу керек, қатынас қағазын, ол қатынас қағазы бойынша 3 тәулік ішінде алдын ала жіберіп, осы уақыт кезінде полиция қызметкерлері оны тексеріп, автокөліктің техникалық жағдайын немесе арнайы құжаттар бар жоғын содан кейін барып алып жүруге рұқсат етіледі. Оған себеп жоқ емес. Қазанның басында 18 оқушы мен 9 ата-ана мінген жолаушылар автобус апатқа ұшырады. Ата-аналар жеке автобусты жалғалып, балалармен табиғат аясында тынықпақ болған. Жеке көлікті әлеуметтік желі арқылы тауыпты. Номер 9-шы мектеп гимназиясының әкімшілігі бұл туралы мүлде білмеген. Жеке көлік жүргізушісінің 40 жылдық өтілі болған. Дегенмен осы жылдың басында бір рет әкімшілік жазаға тартылған анықталған. Көлік жүргізушісіне қатысты қылмыстық іс қозғалды. Ол автобус жол көлік оқиғасы орын алған, өзіңіз білесіз, 34 адам дене жарақатымен ауруханаға қаралып, 15 адам жатқызылып, оның ішінде жаңағы 6 ересек адам, 9 жасөспірім бала дене жарақатымен ауруханаларға түсті. Ол бойынша тексеру жұмыстары жүргізілді. Ол жаңағы осы жиналысты өткізіп отырған себебіміз ата-аналар жаңағы интернет желілері арқылы автобусты жалдап, осы арнайы мектепке де хабарсыз немесе полиция департаментіне хабарсыз өздері алып жүруді ұйымдастырып, автобуспен жаңағы табиғат аясына шығуға ұйымдастырған. Осының кесірінен жаңағы жол полиция қызметкерлерінің алып жүру болмағандықтан және де автобус жүргізушісінің жол қозғалыс ережелерін бұзуына байланысты жол көлік оқиғаларына әкеліп соғып отыр. Қазір облыста автобус алдын алу шарасы өтіп жатыр. Қоғамдық көліктерді тексеру барысында 500-ге жуық жол ережесінің бұзылғаны анықталған. Тәртіп сақшыларының сөзінше, балалар тасымалдайтын автобустардан ереже бұзу деректері анықталмапты. Жедел алдын алу шарасы 17 қазанға дейін жалғасады. Әсел Салимова, Жаслан Жұбай, Тәулік.